Даиш террористік ұйыммен байланыста болды деп айыпталған Қарағанды облысы Сәтпаев қаласының тұрғыны 3 жыл 3 айға сотталды. Ол Қазақстаннан қаражат жымқыруға бағытталған ақпаратты лаңкестік ұйымға беріп отырған. Бұл туралы аймақ прокурорлары Астана телеарнасына телефон арқылы хабарлады. Дүйсенбек Тұқыбаев Сирияда Даиш террористік ұйымның қатарына қосылған Байділдаевқа телефон арқылы ақпараттық қызмет көрсеткен. Тұқыбаевтың Байділдаевқа берген мәліметтерін соңғы Даиш террористік ұйымына қажетті ақша қаражаттарын заңсыз ұрлауға бағытталған іс-қимылдары жасау жоспарын құру үшін пайдаланған. Сондай-ақ Сәтпаев қаласының тағы 2 тұрғыны 5 және 6,5 жылға сотталды. Олар әлеуметтік желілер арқылы терроризмді насихаттап, ұлтаралық діни алауыздықты қоздырғаны үшін жазаға тартылған. Алғашқысы діни экстремистік сипаттағы бейнероликтермен бөлсе, екіншісі қарулы жихад идеяларын таратқан. Оларға қылмыстық кодекстің ұлттық діни араздықты тудыру, терроризмді насихаттау баптарымен айып тағылды. Бүгінде сот шешімі күшіне енген. Прокуратураның мәліметінше, Сәтпаев қаласында өткен жылы лаңкестік идеяларды дәріптегені үшін шаһардың 7 тұрғыны бас бостандығынан айырылған.